Сәлем достар, бүгін біз сіздермен смузиіміздің 4-ші күніні бірге дайындап, бірге қабылдайтын боламыз. Бүгінгі смузидің құрамы жапырақ, яғни 10 жапырақ сельдерей, брокколи және финики мен 5-6 шақты миндаль. Егер сіздерде миндальный молочка деген естулеріңіз болса, сондай бар болса, дәнектің орнына соны пайдалансаңыздар да болады. Енді көкөністеріміздің барлығына майдалау етіп, турап, блендерімізге салып алатын боламыз. Осы смузиді іш қатқан кезде қолдансаңыздар да өте пайдасы жақсы. Енді осылай жапырақты санаған кезде сельдерейдің 8-10 шақтысына салып алыңыздар. Енді финикиімізді дәнегінен ажыратып, 2-3 бөлікке бөліп аламыз. Егер сіздерде финики болмаса, финикидің орнына басқа да жеміс-жидектер, мысалы құлпынай болсын, малина болсын, немесе үйде бал болса, яғни мед дейміз ғой, үлкен ас қасықпен мед салсаңыздар да болады. Дәнегімізді де осылай 2-ге бөліп майдалап алып, енді барлығыны бірге блендерде жақсылап майдалап алатын боламыз. Осындай жарты стақан су, яғни қайнаған жылы суды құйып жібердім. Міне осылай жақсылап майдалаймыз. Енді дайын болған смузиімізді стақанымызға құйып, таңғы астан кейін 1 сағаттан соң ішеміз. Достар, алдағы уақытта өте көп осындай смузилердің түрлері көп болады. Менің YouTube арнама подписация жасап, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, менің видеоларымның бәрін көріп отырасыздар. Ас болсын.